көріп кел, Алматыда жойқын зілзала болатынын айтты. Айта кетейік, бұған дейін Алматыдағы қаңтар қырғыны болатынын, көптеген адам қайтыс болатынын жазған еді. Кезінде қаңтар қырғыны мен Түркиядағы зілзаланы болжаған көріп кел, тағы да бір болжамын жарыққа шығарды. Көріп кел, Алматыда жойқын зілзала болатынын айтып отыр. Назым Асака есімді Facebook қолданушысы жуырда оразадан соң Алматыда жойқын жер сілкінісі болуы мүмкін екенін ескеріп, тұрғындарды сақтық шараларын қаперде ұстауға шақырды. Оразадан кейін жер сілкінісі болады деп ойладым. Менің кеңесім, ораза біткенше жеке үйде тұру керек. Жаңа тұрғын үйде тұратындар жер үйдегі ата-аналарыңызға барғандарыңыз дұрыс. Панельдердегі де ескі кірпіш үйлер шыдайды, бірақ қалғандарына сену қиын. Егер сіз жаңа көп қабатты үйде тұрсаңыз, тоңазытқыштың жанында ұйықтаңыз, немесе тоңазытқышты ұйықтайтын жерге қойыңыз. Ішінде көбірек су мен дайын тамақ бар. Бұл күндері иттер барлық жерде ұлиды. Аспан қараңғы болды. Ауадан жағымсыз иіс шығады. Маған өте өкінішті. Кез келген жағдайда мен ренжіткен кезімді кешіріңіз. Мен барлықтарыңызды жақсы көремін. Өзіңізге және балаларыңызға қамқорлық жасаңыз. Бірге ұйықтаңыз. Жақсырақ жылы киім киіңіз. Алла Тағала разы болсын. Менің байғұс халқым. Мен түні бойы кешірім сұраймын деп жазды ол желідегі парақшасына. Айта кетейік, көріп кел бұған дейін қаңтар қырғыны болатынын, көптеген адам қайтыс болатынын жазған еді. Желі қолданушылары оның Түркиядағы зілзала туралы болжамының рас келгенін айтып, оған сенуге болатынын жазған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.